Бүгін депутаттар, кәсіпкерлер, үкіметтік емес ұйымдар және жастар өкілдері бас қосып, тұтынушылар құқығын қорғау саласындағы негізгі мәселелерді талқылады. Сондай осы саладағы тұрғындардың құқықтық сауатын ашуға бағытталған тың жобалар таныстырылды. Тұтынушылар құқығын бұзу қоғамдағы өзекті мәселенің бірі. Осы орайда саладағы тұрғындардың құқықтық сауатын арттыру жобасы аталған кемшілікті жоюға бағытталған. Оның аясында ораласында кеңес беру кабинеті ашылады. Яғни сапасыз тауар немесе қызметтен зиян шеккен азаматтар осы кабинетке келіп шағымдана алады. На сегодняшний день качество. Қазіргі таңда облыс тұрғындарына ұсынылатын қызметтер мен тауарлардың сапасын толық талапқа сай деп айта алмаймыз. Сондықтан біздің ұйымның мақсаты кем-кетіктерді жойып, өзекті мәселені шешуге бағытталған. Өйткені тұрғындар өздерінің құқықтарын білуге, әрі сапаға сай қызмет пен өнім алуға міндетті. Мамандардың мәліметінше, соңғы кездері тұрғындардың құқықтық сауатын арттыруда оң динамика бар. Бір әттеген айы тұтынушылар құқығын қорғаудағы мемлекеттік органдардың бақылауы әлсіз. Бұл істе оларға үкіметтік емес ұйымдар қолдау танытуы тиіс. Общественные объединения, они обладают более широким. Мемлекеттік қызмет саласына қарағанда қоғамдық ұйымдардың құқықтық спектрі кең. Олар тұтынушының мүддесін қорғап, нысандарды аралауға мүмкіндігі бар. Арыз, шағым әзірлеп, сот отырыстарына қатыса алады. Бұл үлкен қолдау. Сондықтан осындай бастаманың іске асуы маңызды қадам. Алдағы 6 айда облыстық тұтынушылар құқығын қорғау ұйымының күшімен әлеуметтік желілерде парақшалар ашылып, буклеттер шығарылады. Сондай-ақ Орал мен Ақсайдың ірі сауда орындарында акциялар кездесулер өткізіледі. Мұның бәрі тұрғындардың құқықтық сауаттылығын арттыруға бағытталады. Рауан Дели, Рустем Ишчанов, Айдос Кисымов, Ақжайық арнасы.